Сәлеметсіздер ме, құрметті білім алушылар. Математикалық анализ 1 курсының 7-ші тақырыбына байланысты тапсырмалар орындайды. Күрделі функция шегі, ақырсыз аз функцияларды салыстыру. Енді осы жерде мен Кудрявцевтің есептер жинағынан осы шек тақырыбына байланысты мынандай тапсырманы алдым. Байқап отырсаңыздар, берілген шек ол бізде 0 бөлінген 0 тамағанын береді. Енді осы шекті біздер қалай ықшамдауымызға болады. Немесе біздер тамаша шекке келтіріп қалай шығарамыз, соны қарастырып. Мен сіздерге мынандай бір жолды ұсындым депті. Алымында мен бірді азайтайын, сосын бірді қосайын. Сонда мен келесі шектердің көбейтіндісіне көшіп кетемін. Шек x ұмтылғанда шексіздікке көбейту. Шек x ұмтылғанда шексіздікке дайындық жасап алайық. Мынадан бірді азайтты. 3 дәрежелі турасында 1 қосылған 4 бөлінген x азайту бірден өсін. Плюс әлде минус боламын. Минус болсын. Мынаны бірінші қойым. 4 дәрежелі турасында 1 қосылған 3 бөлінген x. Бұларды олсаңыздар, бізге күрделі функция берген, соны шегін тауып отырмыз. Азайту бір. Әзірге ештеңе өзгерген жоқ, себебі минус 1, минус 1. Олар жойылып кетті. Сосын мұнда минус тен 5 дәрежелі турасында 1 азайту 5 бөлінген x минус 1. Сосын алайында барлық жерде 1 бөлінген x-ке әуелі көбейтін, 1 бөлінген x-ке бөлейін. Өстіп осында конструкция құрып алды. Енді біздер тағы не байқаймыз? Мен тек қана біреуіне байланысты көрсетіп кетейін. Бізде мынадай шек бар. Оны өткен сабақта қарастырған болатынбыз. X 0-ге ұмтылғанда 1 қосылған x-тің p дәрежесі азайтылған 1 бөлінген x-тің шегі ол 0 бөлінген 0 анықталмағанда осы p-ға тең болады. Олай болса, x-ім шексіздікке ұмтылғанда менде ойлайын деп тұр. 1 қосылған 1 бөлінген x-тің p дәрежесі азайтылған 1 бөлінген 1 бөлінген x. Ол тура осы болып тұр ғой. Себебі 1 бөлінген x-ті y-ге ауыстырып жіберсем, x-ім шексіздікке ұмтылғанда y-ім 0-ге ұмтылады. Бұл шек та бізде p-ға тең. Ал осыдан шығатын эквивалент мына жаққа жазбай. Сонда x-ім шексіздікке ұмтылғанда 1 қосылған 1 бөлінген x-тің p дәрежесі азайтылған 1, ол эквивалентті болады p бөлінген x-ке. Мыналар мынаны керек емес. Мынаны мынаны пайдаланамыз. Және мына жерде x-тің орнына кейбір f-ке тәуелді функция тұруы мүмкін. Соны ескерсек, онда бірінші шегін келесі шекке айналдырдық. X-ім ұмтылғанда шексіздікке мына минусты жоғарып алымнан шығарсам, минус 1 бөлінген x деп. Бөлімінде, p деп отқаным 5-тен 1-ге тең.
көбейту 1 бөлінген x. Ал бізде көбейту минус 5 бөлінген x. Осыған айналып кетті. Екінші шекке көшетін болса, x-ім шексіздікке ұмтылғанда, бірінші бөлшектің алымы p деп отырған 3-тен 1-ге тең, ал 1 бөлінген x-тің орнында 4 бөлінген x. Және бөлімінде 1 бөлінген x. Азайту. Мұнда тура сол сияқты. p деп отырған 4-тен 1, x 1 бөлінген x-тің орнында 3 бөлінген x. Ал енді x-терге қысқартып жіберсек, бізде анықталмағандығымыз ашылды. Және біздіңше табылды. Байқа болсаңыздар, осындай тамаша шектерді пайдалану шек табу есебін әлдеқайда жеңілдетеді. Сонда мына минус пен минус плюс болды, бөлімі 1, бірінші шегім 1-ге тең, екінші шегім 3-тен 4, азайтылған 4-тен 3 болды. Бұл бізде не болайын деп тұр? 12-ден, 16 азайту 9-ын, 12-ден 7. Осы бізде күрделі функцияның шегін екінші тамаша шекті пайдалану, екінші тамаша шектің салдарын пайдалана отырып шығады. Келесі бір есеп болайсыз. Артық элемент болды. Байқап отырсаңыздар, x-ім 0-ге ұмтылғанда, бұл 0 бөлінген есебін 0 бөлінген 0 болмағанда болды. Техникалық ақауларға байланысты біздің кішкене сабағымыз созылып кетіп отыр. Айыптаңыз. Енді осы жерде біздер ақырсыз аздарды салыстыруды пайдаланады. Ол үшін мен черновик ашып қоямын. Сосын былай жасаймын. Естеріңізде бар болса, бізде x-ім 0-ге ұмтылғанда синус x ол x-ке эквивалентті. Демек, синус 2x ол 2x-ке эквивалентті. Басқа жағынан меңдетіп алуына болады. Ол 2x қосылған 2x-ке қарағанда кішкентай ол деп. Бұны біздер сабақта талдаған болады. Енді тура сол сияқты x-ім 0-ге ұмтылғанда 2 арттангенс 3x. Ол бізде жалпы эквивалентті 2 көбейтілген 3x-ке, себебі бізде мынадай тамаша шек бар. Ол бірінші тамаша шектің салдары x-ім 0-ге ұмтылғанда тангенс x-тің x-ке қатынасын шегі 1-ге тең. Олай болса, арттангенс x-тің x-ке қатынасын шегі да 1-ге тең болатын көрсету оңай. Сол себепті мұна бізде 2 көбейтілген 3x ол 6x қосылған кішкентай о 3x-ке қарағанда болады. Ал 3x квадраттың өзі ол бізде кішкентай о x-ке қарағанда болады. Себебі x-ім 0-ге ұмтылғанда 3x квадратты x-ке бөліп, x-ті 0-ге ұмтылдырып шекке көшсем, шегі бәрібір 0 болады. Енді бөліміне көшейік. Бөліміндегі өрнек ол мынадай. Натуральный логарифм ол қосылған 3x қосылған синус квадрат x. Бізде мынадай көмекші шек бар. X-ім 0-ге ұмтылғанда
натурал логарифм 1 қосылған x-тің x-ке қатынасының шегі 1-ге тең. Бұл біздерде x-ін 0-ге ұмтылғанда натурал логарифм 1 қосылған x-ін ол x қосылған кішкентай ox дегенді білдіреді. Олай болса, мына логарифм ол теңдікті 1 қосылған кейбір 0-ге ұмтылатын шама. 3x қосылған синус квадрат x қосылған үлкен кіші o 3x-ке қарағанда деп жаза беруіне болады. Әрі қарай біздер бірінші тамаша шекті пайдаланатын болсақ, онда мына менде x-тің квадраты синус x-е бұл не болайын деп тұр. Здесь синус x-ін ол x қосылған үлкен кіші ox болайын деп тұр. Олай болса, ол бәрібір x квадрат қосылған кіші ox квадрат болады, синусты квадрат. А ол бәрібір ox-ке байланысты ақырсыз аз болады. Яғни, бұл біздерде түгел 3x қосылған x-ке қарағанда кішкентай o болып кетеді. Сосын, енді тағы да бір мүшесі қалды. X-ін 0-ге ұмтылғанда x e-нің x дәрежесі, мен бұның басқаша x көбейтілген e-нің x дәрежесі минус 1 қосылған x түрінде қарастырсам болады. Яғни, мұнда минус 1-ді азайттым, 1-ді қостым, жақшаларын ашып жібердім. А бұл бізде x-ін 0-ге ұмтылған уақытта мынау x-ке эквивалентті, демек мынау x квадрат, ал x квадрат деп отқаным ол x-ке қарағанда кішкентай o. Ол бізде x қосылған кішкентай o. Енді осы тапқандарымыздың барлығын ана шекке апарып орнына қояйық. Термолигімді жабайық. Кем болады? Шек x 0-ге ұмтылғанда алымын қараңыздар. Алымында мына үшеуінің қосындысы синус 2x, екі арықтан кейін 3x және 3x квадрат. Оң жақтарын қоссақ, ол біздерде 8x қосылған болды. Ал мынау 2x-ке қарағанда ақырсыз аз шама, 3x-ке қарағанда ақырсыз аз шама, x-ке қарағанда ақырсыз аз шамалардың қосындысы, ол бәрібір бізде x-ке қарағанда ақырсыз аздардың қосындысы болады. Бөлімінде мына логарифмнен x e-нің x дәрежесінің x көбейтілген x дәрежесінің қосындысы тұр. Бұл екеуін қоссақ, ол біздерде 2x қосылған тағы да x-ке қарағанда ақырсыз аз болады. Мына екеуі қосылғанмен біздер 2 шама деп жазбаймыз. Себебі бұл біздерде x-ке қарағанда ақырсыз аз деп отқандарымыз, ол кейбір функциялар оны мен x-ке бөліп, x-ті 0-ге ұмтылдырып шекке көшетін болсам, бәрібір 0 болады. Сол себепті мына екеуін біріктіріп, біздер біреуін ғана жазамыз. Енді алымында бөлімінде x-ке қысқартып, немесе x-ке қалай деп айтайын, x-ті шығарып алайын, x-ін 0-ге ұмтылғанда алымнан x-ті шығарайын, ол 8 қосылған, x-ке қарағанда ақырсыз бөлімінен де x-ті шығарып алайын.
Енді мен x-ке қысқартамын. Анықталмағандық ашылды. Мына шама 0-ге ұмтылады, мына шама 0-ге ұмтылады. Нәтижесінде берілген шек ол 8-дің 2-ге қатынасы немесе 4 болып қалды. Өстіп біздер күрделі функцияның шегін бірінші тамаша шектің және екінші тамаша шектің салдарын пайдалана отырып, ақырсыз аз шамаларды салыстыра отырып шығарып алдық.